Сәлем достар, арнада Let's Cook KZ каналы. Бүгін сіздер 40 қабат салатын дұрыс жасаудың қыр-сырын үйреніп, оны базардағыдан да күшті дайындап, осы рецепт үшін маған алғыс айтатын боласыздар. Қызықтырдым ба? Ендеше көп созбай іске кірісейік. Ең алдымен көкөністерді дайындап аламыз. Ол үшін 400 грамм 40 қабатты мінекей осылайша турап аламыз. 40 қабаттың қатты жерлері болса, оларды алып тастағаныңыз абзал. Одан кейін бір дана кішігірім қиярды дәл видеодағыдай домалақ етіп турау керек. Айтпақшы достар, бұл салатқа қолданатын бүкіл көкөністер балғын болып кітірлеп тұруы шарт. Келесі кезекте бір дана орташа сәбізді марковчаға арналған үпкіштен өткіземіз. Салатқа осы сәбізден 100 грамм қосамыз. Және бір дана кішігірім бұрышты қатты ұзын етпей, мінекей осылайша турап аламыз. Осымен барлық көкөністер дайын. Енді терең, шыны немесе темір ыдысқа туралған 40 қабатты салып, арасын ашып, қолымызбен кішкене ғана мыжып алсақ болады. Ал қазір бүкіл 40 қабаттың бетіне мінекей осылайша жарты шай қасық тұз сеуіп шығамыз. Одан кейін 0,3 шай қасық кристаллик, яғни Қытай тұзын себеміз. Дәл солай 2,5 шай қасық қантты да себу керек, яғни қант тұзға қарағанда 2,5 есе көп болуы тиіс. Соңында 0,3 шай қасық кориандр ұнтағын саламыз. Енді алдын ала турап дайындап қойған көкөністерді рет-ретімен салып, бетін тегістейміз. Және 70% уксустан жарты шай қасық құйып алып, оны осылай бүкіл салатқа тамшылатып шығамыз. Ал қазір майда үпкіштен өткізілген бір тілім ірі сарымсақты салып, барлығын жақсылап араластырамыз. Ал енді достар, 0,3 шай қасық қызыл ащы бұрышпен 1 шай қасық толтырып паприка салып, үстімен қызып тұрған сұйық май құямыз. Тағы да барлығын жақсылап араластырып аламыз. Енді барлық дәмдеуіштер жақсы сіңуі үшін салаттың бетін жауып тоңазытқышқа кем дегенде 2 сағатқа қоямыз. Одан ұзағырақ уақытқа қойсаңыздар тіпті жақсы. Мінекей достар, қараңыздар, салат тоңазытқышта тұрып, бүкіл дәмдеуіштері сіңіп, өзі жұмсарып, түсі өзгеріп, өте әдемі болып шықты. Бұл салат барлық қою тағамдармен керемет үйлесетін, тәбетті ашатын, дастарханның да көркін келтіретін салаттар қатарынан. Достар, рецепт сіздердің көңілдеріңізден шықты деп сенемін. Олай болса, маған алғыс айтудың ең жақсы жолы шын жүректеріңізден шыққан лайк және комментарий қалдыру. Видеоны қарағандарыңыз үшін көп рахмет. Келесі кездескенше аман сау болайық.